Ақтөбеде жаңа 34 саябақ пен гүлзарлар құрылысы басталып кетті. Абай даңғылын қайта абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Жаяу жүргінші жолы мен көгалды суару жүйесі жаңартылмақ. Бұған жергілікті бюджеттен 130 миллион теңге бөлінген. Даңғылдың жаңа жоспарына сай балалардың ойын және спорттық алаңдары салынады. Қураған ағаштар кесіліп орнына 320 түп көшет отырғызылады. Ал саябақтың ортасында раушан гүлдері егілген гүлзар орналасады. Жалпы бұйыл қала бойынша 200 мың шаршы метр жерді көгалдандыру жоспарланған. Өскен үлкен жастағы ағаштар егіліп атыр. Соның ішінде қылқан жапырақты және жай жапырақты ағаштар. Және гүлзарларға біздің жоспар бойынша отырзайды деп атқанымыз көп жылдық гүлдер жылда егілмейтін болмасын, бұдан жұмсалатын қаражат көлемі де азаяды.